Сіз бірегейсіз, ерекшесіз. Сіз мен өзімді ерекше сезінбеймін деуіңіз мүмкін. Осы жағдайда сіздің өзіңізді қалай сезінетініңіз маңызды емес. Есіңізде болсын, сіз жайындағы ең дұрыс ақпарат бұл Құдайдың сіз жайында не айтатындығы. Сіздің сезімдеріңіз немесе эмоцияларыңыз емес, сіздің мәдениетіңіз, достарыңыз емес. Құдай сіздің бірегей екендігіңізді айтады. Сіздің бірегейлігіңіз неде? Айта кетейін, осы бейне үзінді өте ұзақ болады. Маған осы жайында айтып беруім үшін 12-15 минут керек болады. Бұл өте жеке басымның жағдайы. Осы жайында жиі бөлістім деп те айта алмаймын, бірақ менің оқиғам сізге көмектеседі деп ойлаймын. Сіздің бірегейлігіңіз Құдайдың сізді және мені игі істер жасауға алдын ала тағайындап қойғандығында. Нақты осылай, түрлі игі істерге дайындады. Еврейлерге арналған хатта сенушілер әлсірегенде күш алды деп жазылған. Яғни олардың әлсіздіктері күштеріне айналды. Эфестіктерге арналған хатта былай делінген: біз оның жаратылысымыз, яғни үздік туындысымыз. Қандай да бір уақ түйек емес. Біз Құдайдың ең үздік туындысымыз. Құдай бізді Иса Мәсіхпен тығыз байланыста болып, игі істер жасау үшін ерекше қылып жаратты. Сіздерге Құдайдың сізге байланысты шақырылуын орындау үшін дарыныңыз бен қабілетіңіз жетіспейтін сияқты болып көрінетін кездеріңіз болды ма? Солай көрінетін бе? Сіздерге өзімнің оқиғаммен бөлісуімді рұқсат етіңіздер. Мәсіхті Құдайым құтқарушым деп мойындағаннан кейін. Мен мәжілістерде, лагерлерде, қауымдағы жасөспірімдер тобында көптеген шақырулар еститінмін. Олар мынаған ұқсас айтылатын: Құдай сіздер арқылы әрекет еткісі келеді. Сондықтан өз дарындарыңды, қабілеттеріңді оның алдына құрбан етіп, Құдай мен арқылы әрекет етші деп айтыңыз. Білесіздер ме, Мәсіхке бет бұрғаннан кейін мен осындай үндеулерге жауап бермейтінмін. Не үшін екенін айтайын ба? Мен осының маған қатысы жоқ екендігіне сенімді болдым. Мен өзімде қандай да бір қабілет, дарын, немесе күшті жақтарым бар деп ойлаған жоқпын. Сіз не деген ақымақтық деп айтуыңыз мүмкін. Жоқ, шын. Менің әкем маскүнем болған. Өзімнің 20 жасыма келгенге дейін оны сау күйінде көрген емеспін деп айтуыма да болады. 6 жасымнан 13 жасыма дейін, яғни 7 жылға жуық мен қатал түрде жыныстық зорлық көрдім. Ол Уэйн Бейли есімді адамның тарапынан болды. Менің ата-аналарым 2-ші сыныптан әрі оқыған емес. Сондықтан мен мүлдем сауатсыз болып өстім. Менің мектептегі мұғалімдерім қандай да бір білімге ие болса да, оны балаларға қалай жеткізу керек екендігінде хабарлары болған жоқ. Сөйтіп мен нағыз надан болып өстім. Сонымен қатар мен 2-ші сыныпқа келгенімде мұғалімдер мені солақайдан оңқайға ауыстыру үшін қайта оқыта бастады. Негізінде мен солақай болуға қарсы емес едім. Құдай да солақай. Тек солақай өз ұлына оң жағымда отыр деп айтар еді. Сөйтіп, олар мені қайта үйретуге кірісті. Мүмкін мұғалімдер тек жақсылықты тілеп, жақсы ниетпен солай істеген болар, бірақ маған ол жайында айтқан жоқ. Сондықтан мен олардың солай істеуінің бір ғана себебі бар деп ойладым. Солақай болу жаман. Солайша бірнеше жыл бойы сейсенбі мен бейсенбі күндері сыныптастарым үлкен қоңырауға далаға доп тебуге кеткен кезде мен миссис Дуэллдің сабағына баруыма тура келді. Ол мектептің дәрігері болды және маған солақайдан оңқайға ауысуға көмектесуге тырысты. Біз орындыққа отырып, қазіргі заманда осындай тәжірибеде бар ма екенін білмеймін, бірақ мен іспетті балаларға істегенді ешқашан істемеңіздер. Кубиктерді столға шашып жіберіп, жарамсақ дауысымен: осылардан бір үйшік салшы, немесе сарай, немесе ойыңа не келсе соны деп айтатын. Мен осы кубиктерге сол қолымды созатымын. Және солай істеген сайын дәрігер ауыр ағаш сызғышты қолына алып, 12 дюймді сызғышпен саусақтарымнан серпіп қалатын. Сөзіме сеніңіздер, бұл қатты ауыртады. Әрдайым маған: тоқта, дұрыстап ойлан, оң қолыңды қолдан деп дауыстайтын. Біреуге бұл күлкілі болып көрінуі мүмкін, алайда психологтарға осындай құбылыс белгілі. Осыдан менде өмір бойына кекештену қалыптасты. Мен әлі күнге дейін қорқыныштан, қобалжудан немесе шаршағаннан кекештене бастаймын. 3-ші сыныпта Линкольннің Геттисбергтегі сөзін жаттауға берген есімде. Мен қатты тырыстым. Енді сыныптың алдына шығатын менің кезегім келді. Тақтаның алдына тұрып, сол сәтте қатты қобалжыдым деп те айтпаймын, бірақ қандай да бір себеппен кекештене бастадым. Дық. Ал мұғаліміміз сол кезде футбол жаттықтырушысының көмекшісі еді. Сол сәтте от алып тоқтаусыз айт деп айғайлай бастады. Ақырында мен барлығының алдында жылап жібердім. Ал бұл бала үшін ең жаман қорлық. Мен сыныптан өзімді шаруасы біткен жолы болмақшы деп есептеген күйі жүгіріп шықтым. Менің ағам колледжден үйге келетін кезде ағамды жақсы көретінмін. Бірақ ол әрдайым менің сөзімдегі қатемді түзетіп отыратын. Ал мен сол кезде оның менің игілігім үшін солай істейтінін білген жоқпын. Мен оның мені төмендеткісі келеді деп ойлайтынмын. Олай айтпайды, баяндауыш бастауышпен үйлесу керек. Қос терістеуді қолданба. Ол сондай түзетулерді дауыстап адамдардың көзінше айтатын.
Оның не нәрсеге әкелгенін білесіз бе? Ағам үйге келген кезде мен өз бөлмемді ішінен бекітіп алатынмын. Өйткені барлық достардың көзінше кімнің ұятқа қалғысы келеді. Міне осы себептен мен қандай да бір дарын немесе қабілетім жоқ екендігіне сенімді болып өстім. Мендегі бары кекештену, маскүнем әкем, бірлігі жоқ отбасы, жыныстық қорлану тәжірибем және ана тілімде сауатты түрде түсіндіре алмауым. Содан кейін мен Уитондық колледжге түстім. Нағыз білімпаздардың орны. Ал ол жерге түсу әрине тек менің бағушымның арқасында түсе алдым. Ол біреуді Уитонға жіберуді армандаған еді. Ол менің сол жерде оқуға ұғымдылығым жетеді деп есептеді және өзінің барлық байланыстарын қозғап мені сол жерге орналастырды. Ал мен мәсіхшілік колледжде барлығы басқаша болады деп ойладым, бірақ қателестім. Біздің қауымшықта ақш сенатының діни қызметкері Ричард Халверсонның сөз сөйлегенін ешқашан ұмытпаймын. Біртуар тұлға, алайда студенттер оны жақтырмайтын және оны аса жылы қарсы алған жоқ. Шын мәнінде сіздерге айтарым, сол жерде барлығы Құдайдың еркімен болып жатты. Сонымен жұма күні кешкісін біздікілердің барлығы оның қоштасу сөзінде қатысуы керек болды. Өйткені студенттер комитетінің мүшелері оған келіп лекция курсын бітірмей жатып колледжден кетуін сұрады. Сондайға дейін жеткен. Сөйтіп ол лық толы залдың алдына көтеріліп, болып жатқан оқиғаға қатысты өзінің көзқарасын айтып сөйлей бастады. Ол былай деп бастады: "Мен сендерге ұнаған жоқпын. Сендер де маған аса қатты ұнаған жоқсыңдар. Сендер сондай тәкаппарсыңдар. Сендер тіпті менің сендердің алдарыңда тұрып сөйлеуіме тұрмайсыңдар. Неге осыған дейін түскенімді білмеймін." Барлығымыз таң қалысып бір-бірімізге қарастық. Ол қалайша бізге солай сөйлей алады? Ал ол сөзін жалғастырып: "Менің бар қалауым сендерге Құдайдың шақыруын жеткізіп, осы жерден кетуім." Ол Ишая пайғамбардың кітабының 6-шы тарауын ашты. Және пайғамбардың: "Мен аузымнан шыққан сөздерім арам адаммын." Ал Құдай жанып тұрған шоқты алып, оның аузына тигізіп тазартты. Ричард Халверсон Құдайдың Ишаяға: "Мен кімді жіберейін? Біздің хабаршымыз кім болады?" деген жеріне дейін оқыды. Құдай: "Мен сені жіберем, немесе сенің барғаныңды қалайым" деп айтқан жоқ деп ескерді Халверсон. Ол тек "Кім дайын? Ишая, сен қалайсың ба? Мен айтқан жаққа барғың келе ме?" деп сұрады. Осыған Ишая: "Мен барам, ием, мені жібере көр" деп жауап берді. Ол ойлану керек деп айтқан жоқ. Ол тек "Мен дайынмын, мінемін, мені жібер" деді. Және Құдайдың оған не айтқаны естеріңізде ме? "Осы халыққа барып, мына хабарды жеткіз." Ричард Халверсон осының барлығын былай деп тұжырымдады: "Бүгін Құдайдың шақыруы сіздерге айтылып тұр. Мен кімді жіберейін? Біз үшін кім барады? Ол сізді міндетті түрде жібереді деп айтпаймын, бірақ сіздер баруға дайынсыздар ма?" Сөзінің соңына Ричард Халверсон: "Мен сол кезден кейін тағы бірнеше рет естіген нәрсені айтты. Өздеріңнің дарындарыңды, қабілеттеріңді Құдайдың алдында құрбандыққа алып келіңдер және Құдай, мен осындамын, мені жібер деп шақырыңдар." Білесіздер ме, жүздегендері алдыға шықты. Құдайдың өзі кішігірім ояныш әкелу үшін сол қиын аптаны ұйымдастырған іспетті. Жүздеген адам ортаға шықты, ал мен рухым түскен күйі отыра бердім. Мен Құдайдың мен арқылы әрекет еткенін қаладым. Мен оған қызмет еткім келді. Мен адамдардың мәсіхке келгендерін көргім келді. Бірақ мен өзімде дарындар, қабілеттер бар деп ойлаған жоқпын. Жоқ, олар менде болды, бірақ мен керісіншесіне сенімді болдым. Түсінесіздер ме? Маскүнем әкем, кекештену, сауатсыз сөйлеуім, жыныстық зорлықтардың есіме түсуі. Мен Құдай мен арқылы әрекет ете алмайды деп есептедім. Тіпті бөлмелес көршім Дик Пурнелл орнынан тұрып алдыға шықты. Осыны көтеруге күшім жетпей, мен жылап жіберіп, орнымнан атып тұрып, залдан жүгіріп шығып кеттім. Кампусқа оралып, Дикпен бөліскен студенттік жатақхана бөлмесіне ұйықтауды ұйғардым. Алайда ақыры ұйықтай алмадым. Орнымнан тұрып сол кезде атастырылып қойған қызыма қоңырау шалдым. Және білесіздер ме, әңгімеміз аяқталғаннан кейін мен ол қызға ешқашан үйленбейтінімді түсіндім. Ұйқым одан бетер қашып кетті. Мен далаға шығып, Капеллан Уолштың үйіне қарай бет алдым. Оны төсегінен түнгі сағат 2:30-да тұрғызып, басымнан кешкенді жеткізгім келді. Ол не істегенін білесіз бе? Ол: "Түсінікті, саған шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Ал мен ұйықтаймын" деді. Мен өз құлағыма сене алмадым. Сол үшін оған ақша төлей ме? Одан да менің жағдайымда маған қалай көмектесуге болатынын ойламай ма? Мен қалаға баруды шешіп, Уилтон көшесімен ұзақ серуен дедім. Ал шамамен таңғы 4-терде West Union Street'те болдым. Сонда өзімнің соңыма жеткенімді сезіндім.
Егер мәсіхшілік осы болса, онда мен оған ешқандай қатысым болғанын қаламаймын деп ойладым. Мен барлығын тастап, жеңіліп кетіп қалуға дайын болдым. Бұл күздің қазан айында болған еді. Аспандағы ғаламат тамаша толық ай жарқырап тұрды. Соған ұзақ қарап тұрғаным есімде. Содан кейін өзімнен күтпеген нәрсені істедім. Менің осыдан кейінгі толық өміріме әсер ететінді Құдаймен әр күндік қарым-қатынасыма. Мен былай дедім: Құдайым, менде қандай да бір дарындарым, қабілеттерім бар деп ойламаймын. Сен білесің ғой, мен өте сауатсыз, кекешпін. Мен жыныстық зорлықты басымнан кештім. Менің әкем маскүнем және отбасым бейберекет. Және осы жерде мен өзімнің ойымда мүмкін еместі істедім. Мен былай дедім: Құдайым, мен саған өзімнің әлсіздігімді берем. Сенің алдыңда өзімнің кекештігімді қоям. Менің сауатсыздығымды, менің ұсқынсыз ағылшыншамды, сенің алдыңа өзімнің маскүнем әкемді, отбасылық ұрыс-керістер мен көрген зорлықтың естелігін алып келем. Мен сол кезде осылай мінәжат етуге болатынын білген жоқпын. Мен осындай мінәжатты естіген емеспін, бірақ мен былай дедім: Жаратқан ием, егер сен менің әлсіздіктерімді қабылдай алсаң, менің кемшіліктерімді алып, сол арқылы даңқың көрінсе, онда мен саған қалған өмірімнің барлығында ақтық демім қалғанға дейін қызмет етіп өтем. Содан бері көктен берілген өмірмен өмір сүретініме сенімдімін. Адамдар: Джош, осы жылдар бойына шабытыңызды қалайша жоғалтқан жоқсыз деп сұрайды. Ал бұл менің қызметімнің 50-ші жылым. Ынтаңызды қалай сақтайсыз? Өте қарапайым. Әр күні менің Құдайымның ұлы екендігін бір нәрсе есіме салып тұрады. Құдай менің әлсіздіктерімді киелі рух арқылы өзіне алғанына шынымен сенем, және оларды менің ең мықты жеріме айналдырды. Мен көптеген студенттердің алдына шығып тіпті рекорд қойдым. Мені 1000-нан астам жоғарғы оқу орындарына шақырды, ал мен ол жайында тіпті армандамаған да едім. Мен 110 кітапты айтпағанда ешқашан бір кішкене кітапша жазам деп те ойлаған емеспін. Мен мұндайды тіпті елестете алмағам. Лекцияларыммен әлем бойынша жүріп, сол ісімде табысты болатыным менің түсіме де кірмепті. Құдай менің әлсіздігімді қабылдады, және мен оның сөзінде айтылғандай олардан күш алдым, яғни тірі Құдайдың қолында. Осы әлсіздіктер менің ең мықты жақтарым айналды. Кейде менен: Сіз үлкен топтардың алдында сөйлеп, жасөспірімдер аудиториясын қамтуда рекорд қою арқылы қалайша басыңызды көтеріп көкіректеніп кетпейсіз деп сұрайды. Ал мен былай деп жауап берем: Білесіз бе, мұндай маған төліп тұрған жоқ. Өйткені әр күні бір нәрсе менің Құдайымның ұлы екендігін есіме салып тұрады. Қолыма микрофон алған сайын мен кекештенбей сөйлей алатынымды есіме алам. Енді сауатты түрде түсіндіре алатынымды есіме алам. Шын мәнінде олай емес, бірақ адамдардың сауатсыз болып кеткені сонша оны байқамайды. Әрдайым микрофонның бір тұрақ менің есіме Құдайымның қаншалықты ұлы екенін салады. Және айтарым, оған қызмет етудегі осы қуанышты мен бірінші рет тек толық көңіл қалаушылыққа жеткеннен кейін сезін алдым. Және өзімнің барлық жетіспеушіліктерім, әлсіздіктерім және кемелсіздігім үшін Құдайды мадақтадым. Тыңдаңыздар, біздің әрқайсымыз бірегейміз. Өйткені Құдай бізді игі істер үшін жаратты. Біз білеміз бе жоқ па, дегенмен Құдай бізді оның еркін орындап, өміріміз арқылы оны даңқтай алуымыз үшін бойымызға сіздің және менің дарындар, сыйлар мен қабілеттер дарытып жаратқан. Айтқаныма сеніңіз, сізді ерекше ететін дәл осы.